Рахмет, Дамдам. Айттым ғой, рахмет, Дамдам. Бар, тағы алып кел. Самыр, паранжаны киіп ал деймін. Паранжа менің әйелдік құқығымды бұзады. Сонымен қоса, мен мына көйлекті қымбатқа алғам. Тыңда, мен бір қолыммен мына секс роботтарының қалдығы арқылы порталды пультті жөндеп, екінші қолыммен сені мына белуштардан қорғап жатырмын. Қыз болғаннан кейін ұялып жабынып отырсаңшы. Ах, не қылған беспонтовый жер мынау? Неге айналада бәрі толған голодный сосискалар? Және қалайша бұндай топастар робот жасауға бас жеткен? Сірә, бір мезетте газорпиандықтардың дамығаны соншалық, ұрғашы әйелдерін бала туатын роботтармен алмастырып алған сияқты. Нәтижесінде көңіл аударатын және миларын сігетін ешкім қалмағандықтан, ойлары тек соғысу болып, бірін бірі бомбалап, қайтадан тас ғасырындағы деңгейіне жетті. Енді жүр, таяқ ұстап, тас лақтырып, өтірік үшін төбелес. Сонда сен әйелдерден құтылуды жақсы деп тұрсың ба? Өміріңде еркектердің туалетіне очередь болғанын көріп пе едің, Самыр? Сігісу уақыты. Сігісу уақыты! Сігісу уақыты.